кеш, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі. Бүгін студияда жұмыс істейтін мен Армангүл Тоқтамұрат, сурдо аударма Шырын Жанғабыл, хабарымыздан көретіндеріңіз. Тәуелсіз Қазақстан жылнамасындағы 7-ші президент сайлауы аяқталып, Қасым-Жомарт Тоқаев 7 жылға мемлекет басшысы болып сайланды. Бүгін сайлаудың ресми қорытындысы жарияланды. Кім қолдайды? Бірауыздан рахмет қаулы қабылданды. Құрметті отырысқа қатысушылар, сонымен орталық сайлау комиссиясы халық сайлаған Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевты Қазақстан Республикасының президенті ретінде тіркеді. Ала жаздай төккен тер, еткен еңбек ақталмады. Оңтүстіктің мақта еккен дихандары әлі күнге дейін тиісті ақшаларын ала алмай отыр. Оның себебін Ауыл шаруашылығы министрлігінен сұрап көрдік. Кешкі жаңалықтарда мен Асылбек Таньяр тарқатып айтамын. Сыр елінде 5 елді мекен биыл газдандыру жоспарына енген. Әлі 3 ауыл көгілдір отынға қосылуды күтіп отыр. Газ қашан беріледі? Мен Әділбек Серікұлы сәлден соң. Таулы, орманды, қарқаралы өңірінде туризмді дамыту үшін негедергі мән-жайды анықтап көрдік. Сәлден соң білесіз. Сонымен жаңағына аңдатпанымызда айтқанымыздай, бүгін президент сайлауының соңғы қорытынсы жарияланды. Қасым-Жомарт Тоқаев президент ретінде тіркелді. Орталық сайлау комиссиясы тиісті қаулыны қабылдады. Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы 7-ші сайлау осымен аяқталды, түпкілікті қорытындысы да белгілі. Сонымен 6,5 миллионға жоқ сайлаушы Қасым-Жомарт Тоқаевты таңдапты. Яғни дауыс бергендердің 81,31%. Одан кейін бәріне қарсымын бағаны тұр, 460 мыңнан астам сайлаушы осы графаны белгілеген. Айта кетейік, бұл баған биыл алғаш рет енгізілді. Ал Жигули Дайрабаевқа 271 мыңнан аса, Қарақат Әбденге 206 мың, Мирам Қажыкенге 201 мыңға жоқ, Нұрлан Әуесбаевқа 176 мың, Салтанат Тұрсынбековаға 168 мыңнан аса сайлаушы дауыс берген. Дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың 50%-нен астамының дауысын алған кандидат республика президенті болып саналады. Осылайша 2022 жылғы 20 қарашадағы кезектен тыс сайлауда Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан Республикасының президенті болып сайланды. Орталық сайлау комиссиясы хаттаманы бекітіп, тиісті қаулыға қол қойды. Кім қолдайды? Бірауыздан рахмет қаулы қабылданды. Құрметті отырысқа қатысушылар, сонымен орталық сайлау комиссиясы халық сайлаған Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевты Қазақстан Республикасының президенті ретінде тіркеді. Енді мемлекет басшысына куәлік тапсырылады, ал 26 қараша күні, яғни осы сенбіде Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына ант береді. Сонымен қазақстандықтар өз таңдауын жасады, алдағы 7 жылда елді Қасым-Жомарт Тоқаев басқарады. Демек, қазіргі саяси экономикалық реформалар жалғасады. Асима Нұрбайқызы, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Иә, 80%-дан аса дауыс жинаған Қасым-Жомарт Тоқаевтың сенімді жеңісі биліктің жүзеге асырып жатқан. Сонымен бірге болашаққа жоспарлап отырған іс-әрекетін азаматтардың қолдайтынын жарқын көрінісі. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин осындай пікір білдірді. Ол маусымда өткен референдумда 77%-дан аса қазақстандықтың конституциялық реформаны мақұлдауы билікті қолдайтынын көрсетті дейді. Егер референдум қоғам ынтымағының жаңа деңгейге көтерілген дәлелдесе, президент сайлауы азаматтардың бір бүгіне мазмұнды сипат берген жеткізді. Ол үлкен электоралды циклдың бірінші кезеңі сәтті аяқталғанын, келесі кезең парламенттік және мәслихаттар сайлауында екенін еске салды. Орталық сайлау комиссиясының жариялаған кезектен тыс президент сайлауының ресми қорытындысына қатысты сарапшылар пікір білдірді. Алдын ала жасалған пайым болса 82-84-85%-ға дейін бірнеше әлеуметтанулық зерттеулер көрсетті, бірақ соның ең төменгі межесі ретінде 81,5%-бен орталық сайлау комиссиясы нақты нәтижесін беріп отыр. Бұл шын мәнінде қазіргі таңда мына сайлауда бұрынғыдай әкімшілік әміршілік қандай да бір жаңа жүйенің қатыспағандығы, адамдар өз еркімен келгендігі бір жағынан, шын мәнінде адамдардың өзінің қандай да бір азаматтық белсенділігінің болғандығын көріп отырмыз.
Азербайджан, Казахстанда тәжірибелі саясаткер, кәсіби дипломат басқаратын Орталық Азиядағы көшбасшы мемлекет. Сенімді серіктес деп санайды. 20 қарашада өткен президент сайлауының нәтижесіне қатысты әзербайжандық басылымдар осындай ақпарат таратып жатыр. Мусават газеті Азербайджан мен Қазақстан арасындағы екі жақты байланыс, тату көршілік, өзара тиімді ынтымақ арқылы дамып жатқан жазған. Сонымен бірге басылым 24 тамызда Қазақстан президенті Азербайджанға ресми сапармен барғанын атап өткен. Екі мемлекет арасындағы ынтымақтастық стратегиялық серіктестік деңгейіне көтерілді. Қиын қыстау кезеңде Қазақстан президенті Біріккен ұлттар ұйымы жүйесіне енгізілген халықаралық құқықтың іргелі қағидатына адал болып қалап делінген мақалада. Әлемнің 37 елінен 44 шетелдік бақ өкілі Қасым-Жомарт Тоқаевтың республикалық қоғамдық штабына барған. Олардың қатарында АҚШ, Канада, Ұлыбритания, Ресей, Түркия, Бельгия, Испания, Австрия, Швейцария, Корея, Үндістан және өзге елдерден келген журналистер бар. Аманат партиясының атқарушы хатшысы, оларға үгіт-насихат және талдау орталықтары, кандидаттың қоғамдық қабылдау бөлмесі, сенімді өкілдердің жұмысын үйлестіру орталығы, байқаушылар штабының жұмысын таныстырған. Сайлауалды кезеңдегі штаб қызметі туралы ТМД парламенттік ассамблеясы, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы, Ислам ынтымақтастық ұйымы мен АҚШ-тың халықаралық байқаушыларда ақпарат алған. Өзгеде тақырыптар, геосаяси жағдай күрделі кезеңде елге тауар жеткізу қиындай түскені рас. Тасымалдың тежелуі экономикаға әсер етпей қоймайды. Сондықтан Қазақстанға экономикалық басқарудың түбегейлі жаңа тәсілі қажет. Стратегиялық зерттеулер институты Фридрих Эберттің Қазақстанда қормен бірлесіп өткізген халықаралық форумда мамандар осындай пікір айтты. Олар мемлекеттік саясаттың әлеуметтік экономикалық бөлігіне аса назар аудару маңызды екенін жеткізді. Сондықтан осы салада жұмыс істейтін халықаралық мамандарды тарта отырып, экономикалық мәселелерді шешуді көздейді. Не допускать снижения экономической активности. Экономикалық белсенділіктің төмендеуіне жол бермеу қажет. Өйткені қазір барлық елдің алдында қиын таңдау тұр. Дегенмен Қазақстанның бұл істе тәжірибесі бар. Мысалы, пандемия кезінде өзге дамушы елдерге қарағанда біздің мемлекеттегі жағдай анағұрлым жақсы болды. Биыл мақта бағасы жоғары болады деген болжам ақталмады. Тезінше зауытқа өнімдерін өткізген дихандар әлі күнге дейін ақшасын ала алмай жүр. Үкімет отырысына келген ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев бұл проблема шешіледі деп уәде берді. Ал әріптесі денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният дәрігерлер тапшылығын жоятын ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын таныстырып, үкіметтен мақұлдауын сұрады. Рет-ретімен әріптесім Асылбек Данияр айтсын. Ала жаздай төккен тер еткен еңбек ақталмады. Оңтүстіктің халқы дамыл таппай өсірген ақ алтынның пайдасын қашан көреміз деп сабылып жүр. Тіпті кейбір аудандарда мақтаның құны нақтыланбаған. Бұл бейғамдыққа ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша әлемдік нарықта сұраныс аз болғандықтан баға да төмен. Биылғы таңда әлемдік нарықта шетел мақтаның сұранысы өте төмендеп кетті, бағасы да түсіп кетті. Сол 250 мың теңгенің көлемінде болып тұр. Ол тек қана Қазақстанның жағдайы емес, ол бәрі әлемдік нарықтағы жағдай. Жергілікті әкімшілікпен қазір жұмыс атқарылып жатыр. Бұл енді нарықтық заң бойынша шешілетін проблема. Біз ол жұмыстарды осы 1-2 айдың ішінде шешіледі. Мақта, күріш секілді ылғал көп қажет ететін дақылдардың алаңдары қысқарып келеді. Министр бұдан еш ұтылмаймыз деген ұстанымда. Оның орнына пайда жоғары өнімдер егу керегін айтты. Себебі ағынды су тапшылығы жыл сайын қиындап барады. Бұған көрші елдердің аумағынан келетін суға тәуелділік, қоймаларда су қоры аз жиналған және каналдардағы су шығынының жоғары болуы әсер етеді. Бір сөзбен айтқанда, суды үнемдеу технологиясын жетілдіру керек. Көрші мемлекеттердің су қоймаларынан қосымша су жіберілді. Сондай ақ, сумен қамтамасыз ету объектілерінде қажетті техникалық жұмыстар жүргізілді. Бұл жұмысты әрі қарай жалғастырып, келесі вегетациялық кезеңге арналған жоспарларды бекітудің маңызы өте зор. Ал елдің бас дәрігері ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын таныстырып мақұлдауды сұрады. Оған 217.7 миллиард теңге керек. Мұның ұтатын тұсы медицина мамандарының тапшылығы жойылады. Ауылға баратын медицина мамандарының кемінде 3 жылдық тәжірибесі болуы міндетті. Сонымен бірге оларға 1 миллионнан 5 миллион теңгеге дейін көтерме жәрдемақы беріледі. Медбикелер болса қағазбастылықтан құтылады. Сондай ақ президент тапсырмасы бойынша аймақтарда 655 медициналық санитарлық алғашқы көмек көрсету нысандарының құрылысы басталған.
Ауыл халқы үшін медициналық көмектің қол жетімділігін арттырады, және де инфаркт, инсульт, жарақат және басқа жағдайлар кезінде ауыл тұрғындарына уақытылы шұғыл медициналық көмек көрсетуді алға міндет қояды. Сонымен бірге өлім жітім төмендейді. Мемлекет үшін бұл халықтың өмір сүру ұзақтығымен әлеуметтік әл-ауқатын арттыру болып табылады. Ажар Гиният сондай-ақ елде өлім жетім көрсеткіші төмендігін айтты. Жобаның оңтайлы түсі көп екенін айтылып, мақұлданды. Үкімет басшысы өңір әкімдеріне ауылға келетін медициналық кадрлардың әлеуметтік мәселелерін назарда ұстауды тапсырды. Жас мамандар ауылға келіп, біліктілігін арттыруға және жұмыс істеп, сонда тұрақтап қалуға мүдделі болуы керек. Жобада көзделген барлық шаралар ауылдағы медициналық қызметтің сапалы әрі қолжетімді болуы қамтамасыз етеді. Денсаулық сақтау министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен және әкімдіктермен бірлесіп, ұлттық жобадағы іс-шаралардың уақытылы орындалуын қамтамасыз ету керек. Сондай-ақ премьер-министр Әлихан Смайылов елімізде өткен президент сайлауы аясында үкімет жұмысының алдағы жылдарға белгіленген негізгі бағыттарына тоқталды. Үкімет мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасын сапалы іске асыруға тас түйін дайын отыр. Экономикалық, әлеуметтік және өзге де салалардағы тиісті мен жобалардың жүзеге асуын қамтамасыз ету қажет, деді премьер-министр. Әдетті Қазақстан құру жолында халықтың мүддесіне сай күш біріктіріп жұмыла еңбек ету керектігінде ерекше атап өтті. Асылбек Таньяр, Еркінжан Керімжан, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы. Астана медициналық университетінің студенті оқудағы нашар жағдайға қатысты шағым айтып, әлеуметтік желіде жазба қалдырды. Есімін жасырған автордың сөзінше, ұстаздары білімге көңіл бөлмейді, оқу ақысы өте жоғары, бірақ оқу орнының материалдық базасы ескірген. Білім сапаста көңіл көншітпейді, дейді. Қазір бұл жазбаға қатысты денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният тексеріс басталғанын мәлімдеді. Қазір студенттер арасында құпия сауалнама жүріп жатыр. Егер мұндай жағдайлар расталса, оқу орны басшылығына қатаң шаралар қолданамыз, деді министр. Бүгін Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегерлері анықталды. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жариялаған тізім эстрада, әдебиет, театр және кино, спорт, ғылым секілді 10 номинациядан тұрады. 2022 жылға арналған сыйлық мөлшері әр номинация бойынша 600 мың теңге. Жастар сыйлығынан ұлттық арнада құр алақан емес. Журналистика саласы бойынша әріптесіміз жаңалықтардың жүргізуші Шерхан Жамбылұлы Дарын жастар сыйлығының иегері атанды. Әріптесімді өзімнің және ұжымның атынан шын жүректен құттықтаймын. Жалғастырамыз. Президент Қарағанды өңірге жасаған сапар кезінде Қарқаралы аралығындағы тас жолды жөндеу туралы тапсырма берген болатын. Биыл асфальт төселе бастады. Жалпы Қарқаралы таулы орманды өлкесіне жылына 20 мың турист келеді. Бірақ жиһанкездерге қызмет көрсететін демалыс орындары жоқтың қасы. Туризм саласына қаржы құйғысы келетін кәсіпкерлерді ынталандыру үшін қайтарымсыз гранттар, жеңілдетілген несие, сондай-ақ жер телімдері ұзақ мерзімге беріле бастады. Табиғат аясында тұрғызылып жатқан мына үш глэмпинг жаңа жыл қарсаңында ашылмақ. Киіз үй пішіндес нысандардың екеуі қонақ үй, біреуі асхана. Оны салу үшін жергілікті кәсіпкер 20 миллион теңге қаражат жұмсаған. Қаржының біраз бөлігін жеңілдетілген шартпен несиеге алыпты. Тағы бір бөлігі қайтарымсыз грант есебінде берілген. Әзірге тәулігіне 10 адамды қабылдай алады. Келешекте тағы үш глэмпинг салуды жоспарлап отыр. Болашақта осы жерде жоспарда кинотеатр ашылады, жерден және де балаларға арналған көптеген шаралар болады, туристерге ұнау мақсатында. Және де мына жерден ұзыннан сезонная горка дейді ғой, сондай жыл бойына арналған сырғанақ болады. Қызығушылық өте көп, ұжыммен басталмай жатып қазіргі кезде сұраныс өте көп. Қашан ашыласыздар деген сұрақ өте көп болып жатыр. Қазір Қарқаралыда барлығы 35 демалыс орны бар. Мұнда бір мезгілде 3000 адам тоқтай алады. Бұл әрине жеткіліксіз, себебі жыл өткен сайын туристер көбейіп келеді. Айталық, биыл тек 6 айдың өзінде 10 мыңнан аса қонақ келген. Олар жергілікті бюджетке 265 миллион теңге кіріс әкеліпті. Бұл ресми ақпарат. Ал демалыс орындар мен қонақ үйден орын таппай келіп кетіп жатқандары қаншама? Туризм саласын дамытуға, кәсіпкерлікті дамытуға былтырғы жылы 8 жер телімі берілген болатын. Бұл жер телімдер ұлттық табиғи паркімен шектескен жаңағы табиғат аясында орналасқан жерлер. Биылғы жылы жер телімі, 7 жер телімі берілді. Ол 13,5 гектар болады. Енді жоспар бойынша бұл жер телімдерінде туристік нысандар салу жоспарланған. Бұған қоса биыл ұлттық табиғат паркінің аумағындағы 75 жер телімі де жалға беріледі. Бас жоспарға енгізілген. Қазір салалық министрлікте экологиялық сараптамадан өтуде.
Өлке туризмін дамыту үшін бірінші кезекте жол қатынасын жақсарту керек. Ел президенті өңірге келген сапарында Қарағанды мен Қарқаралы аралығындағы тас жолды жөндеу туралы тапсырма берген болатын. Биыл 10 шақырым асфальт төселді. Қалған 70 шақырымы келер жылы жөнделеді деп жоспарланған. Оған шамамен 5 миллиард теңге қаражат қажет. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Қызылорда облысы Қазалы ауданында 3 бірдей ауылға табиғи газ тартылуда. Бүгінде құрылыс монтаждау жұмыстары жүріп жатыр. Жыл соңына дейін осы елді мекендерге көгілдір отын берілсе, аймақты газбен қамту көрсеткіші 68%-ға жетпек. Әріптесім Әділбек Серікұлы толығырақ айтсын. Биыл Жалаңтөс Батыр ауылына газ келетінін естіп, айрықша қуанған жанның бірі Әлия Әлішқызы. 70-ті еңсерген кейуаны әлі күнге дейін пешке от жағып, ошақ басындағы тірлікті өз атқарады. Енді ауылға көгілдір отын берілсе, бұл бейнеттен де құтылатын күн алыс емес, дейді ол. Таңертең жағамыз, күлін шығарамыз, кешке жағамыз, оған жылай қоймай, көмір де қымбат. Қымбат болғанмен дұрыс жанбайды да ол көмір. Енді мына ауылымызға газ келіп, қуанып жатырмыз. Аманшылық болса соның игілігін көреміз бе деп қуанып отырмыз. Ал Пірімов ауылының жұрты жылда қатты отыннан тарығатын, оның үстіне қазір көмірдің де бағасы қымбаттап кетті. Қатты отынға қарысын жеткізе алмай қалтасы жұқарған тұрғындардың бар уайымы қыстан қысылмай шығу. Кеше бір уақыттарда көмір мәселесі деген қиын болды. Оның үстіне біздерге тамызық керек көмірге. Оның бәрі проблема ғой халықтың. Мынау деген рахат емес пе енді, бір шіркінмен тұтатып бәрі. Жалпы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Жалаңтөс, Пірімов, Басығара елді мекендері көгілдір отынға қосылмақ. Бүгінде газ станциялар орнатылып, үй-үйге құбырлар тартылып қойды. Игі жоба жүзеге асса, 4000-нан аса тұрғын табиғи газдың игілігін көретін болады. Қазір құрылыс жұмыстары толық аяқталуға жақын. Үш ауылға 56 шақырым ішкі газ желісі жүргізілді. Газы құжаттандырылып, Қазтрансгаз аймаққа ұсынылып, газ көгілдір отынды алу жұмыстары жасалуда. Келер айдың басында осы үш ауылға да осы көгілдір отын қосуға жұмыс жасап жатырмыз. Соңғы жылдары облыста газдандыру жұмыстары қарқын алып, осы кезге дейін 20 елді мекен көгілдір отынға қосылды. Биыл тағы үш ауыл қамтылса, бұл көрсеткіш аймақ халқының 68%-ын құрайды. Қызылорда облысынан Әділбек Сергілі, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әрі қарай көретіндеріңіз. Астанада Сирия мәселесі бойынша жаңа келіссөздер басталды. Қазақстан 19-шы мәрте саяси диалог алаңын ұсынып отыр. Индонезияда жер сілкінді, алапат апаттан 268 адам қаза тапты. Сан әлі де өсуі ықтимал. Әлем чемпионатындағы алғашқы сенсация. Сауд Арабиясы құрамасы чемпионаттың фавориті саналатын Аргентинаны 2-1 есебімен жеңіп кетті. Бүгін Көкшетауда ел ерлікпен көз жұмған Асқар Забикулинді ақтық сапарға шығарып салды. Ол Астанада болған өрттен 3 адамды құтқарып қалған. Бірақ денесін 80% күйік шалып, жансақтау бөлімінде жатқызылды. Дәрігерлер қанша күрескенімен батырды ажалдан арашалай алмады. Асқар Забикулин Ақмола облысындағы өзінің туған ауылында жерленді. Батыр кетіп барады. Ақтық сапар қоштасу рәсімі. Ол небәрі 28 жасты еді. Артында жұбайы мен екі қызы қалды. Асқар бала кезінен өзгеге жақсылық жасап, үнемі көмек беруге құштар болған. Бойында қасиет пен арман астасып, оқушы кезінен құтқарушы болуды мақсат еткен. 11-сін бітірген кезде видеосы да болған, өздері менен тығылып, мен ұрсады деп сол пожарныйдың нелерін алып, сондай видеолар түсіріп, сол соңғы қоңырауда соларды көрсеткен. Сол кезден бастап ол соған бейім болды. Мектептен кейін төтенше жағдайлар комитетіне қарасты, Көкшетау техникалық институтына түскен. Оқуын аяқтап, Астанада өрт сөндіру постының қарауыл басшысы ретінде еңбек жолын бастайды. Бұл өте ашық жігіт еді. Барлығына көмектескісі келіп, ешқашан ашуланбай, түгеліне көмектескісі келгісі келіп тұратын. Мен сол өзінің енді өз толқып тұрмыз арасында. Айтатын сөзім жоқ, барлығын қайғысына ортақпыз. Өзіміз мақтан тұтамыз, сондай батыр, сондай абыройлы жігітпен оқығанымызға. Алапат өрт Астана қаласының Момышұлы даңғылындағы 15 қабатты үйде шыққан. Асқар пәтерге терезе арқылы кіру үшін арқанмен 12-ші қабаттан 11-ші қабатқа түскен. Ішке енгенде үстіндегі киімі күйіп жатса да, пәтердегі 80 жастағы әжей мен 22 жастағы немересін құтқарған.
Сонымен бірге, қой үтінен шығалмай, балконға жасырынып қалған 10 жасар баланы да шығарып үлгерген. Өз өмірін қауіп қатерге тігіп, өрттің өтінен 3 бірдей өмірді сақтап қалды. Құран кітапты алып барып, санитаркам біреуден беру жердім осына баланың басына қойындарш. Құдайдан тілеп сол жазылып кетсін деп, неше түрлі сөздер жазылып атыр. Мен ол өрт шақырған жоқ біз. Айтарым сол әкешесіне сабыр сақтасын. Сіздердің балаларыңыз батыр, мықты бала. Бәрін осы жұмысын, сол осы мықтылығынан осындай жұмыста жүрген шығар ол. Оның істейтін ісін ешкім істемеді бұл жерде одан басқа. Артында қалған ұрпақ аман болсын. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Астана қаласында көшелердің біріне Асқар Забикулиннің есімі беріліп, бюст орнатылады. Оның есімі мен ерлігі халқының мәңгі жадында. Тәуелсіздік алған жылдан бері Қазақстанда 56 өрт сөндіруші қызмет барысында қаза тапқан. Асқар бұл мамандықтың қауіпті екенін біле тұра таңдады. Жалақысы төмен болса да, өрттің өтінде жүрсе де тастамады. Соңғы деміне дейін антына адал болды. Асқар батырлықтың асқар биігін көрсетті. Жалында кеткен жас ғұмыр. Азамат Бейбітұлы, Ермегелберген, Қазақстан ұлттық арнасы. Енді бақилық болған батырлар балаларының білім алуына көмек көрсетілмек. Бұл туралы оқу-ағарту министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Оның сөзінше қызметтік борышын өтеу кезінде ерлікпен қаза тапқан полиция, өрт сөндіру саласы және әскери қызметкерлердің балаларына колледждер мен дарынды оқушыларға арналған мектептерге грант берілетін болады. Өзгеде тақырыптар, Астанада Сирия мәселелері бойынша 19-шы халықаралық кездесу басталды. Тараптар екі күн бойы бір қатар мәселені талқыламақ. Бірақ отырыс жабық жағдайында өтеді, келіссөзге Ресей, Түркия, Иран, Сирия өкілдері қатысып жатыр. Әрі Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысының Сирия бойынша арнайы уәкілі Гейр Педерсен де келді. Күн тәртібіне бірнеше мәселе енгізіліп отыр. Сириядағы жағдай, гуманитарлық, әлеуметтік экономикалық ахуал, саяси процесті кешенді ілгерілету. Сондай-ақ сенім шараларына басымдық берілмек. Кепілге алынғандарды босату, істісі жоғалғандарды іздеу сынды проблемалар қаралып жатыр. Стабилизация ситуации. Рассмотрим детально. Алдымен жағдайды тұрақтандыру мәселелерін қараймыз. Аймақтағы қауіпсіздік мәселесі өршіп тұр. Террорлық ұйымдардың белсенділігі жиіледі. Сондықтан бұған біздің әрекетіміз жайлы келіссөздер жүргіземіз. Шабуылды тоқтатуды талап етеміз. Индонезияның Ява аралында алапаты жер сілкінісінен қаза тапқандар 268-ге жетті. Олардың көбі мектепте сабақта отырып, далаға қашып үлгермеген балалар. Жан тәсілім еткендердің саны әлі де өсуі мүмкін, өйткені 151 адам жоғалып кеткен. Мұны бүгін осы елдің апат зардабын жеңілдету жөндігі ұлттық агенттігі хабарлады. Оның дерегінше дүйсенбі күні болған қуаты 5-6 балдық зілзаладан 1100-ге жуық тұрғын жараланды. Сонымен қатар дүмпу кезінде таудан көшкен лай бірнеше ауылды басып қалып, 2200-ден астам үйді жермен жексен етті. Қазір апат жайлаған елді мекендерді іздеу құтқару операциялары жалғасып жатыр. Бұл жұмысқа полицейлермен бірге өзге де мекемелердің қызметкерлері жұмылдырылған.